Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге үй жағдайында гүлді хворосттың рецебін көрсеткім келеді. Арнама тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Бұл хворостқа 2 жұмыртқаны жарып алып, үстіне 1 ас қасық сүт, 1 ас қасық қант және де арақты қосамыз. Кішкене ғана тұзды салып жіберсеңіздер болады. Дұрыстап араластырып аламыз да, 1,5-2 стақан ұнымызды елеуіштен өткізіп, соның үстіне 1 келкі қамыр елеп шығамыз. Осы елеуіштен өткізілген ұнымыздың үстіне жарған жұмыртқамызды, жаңа қоспамызды қосып, 1 келкі қамырды елеп аламыз. Еленген қамырды жарты сағатқа бетін жауып қойып қоясыздар. Одан кейін оқтаудың көмегімен жұп-жұқа қамырды жайып шығамыз. Қамырымызды жұқалау қылдырып жаю керек. Себебі хворосты кескен кезде бізге өзінің хворосттың формасын жаңағы келтіру керек. Осылай жайып шығамыз. Гүлді хворосты мен осындай 3 ыдысты алдым, дөңгелек. Үшеуінің формасы 3 түрлі. Соның бірінің үстін біріне қойып, гүл шығаруға болады. Осылай кесіп аласыздар. Міне осындай дөңгелекшелер жасап шығып, барлық қамырымыздан хворостарымызды кесіп дайындап шығамыз. Сіздерге ыңғайлы болу үшін осындай 4 бұрышты қылдырып, қамырымызды кесіп алсаңыздар болады. Одан кейін әр 4 бұрыштың үстіне дөңгелектерімізді салып, шеңберімізді осылай кесіп шығамыз. Әр кескен шеңберімізді осылай гүл қылдырып, бір-біріне үстіне салып шығамыз. Қызып тұрған майға хворосымызды қызартып, өздеріңізге ыңғайлай ақшыл қылдырып немесе қызартып қуырып алсаңыздар болады. Мен сәл кішкене қызартып қуырып алдым.
Барлық қорыстарымызды қызарған майға қуырып аламыз. Татымына қарай мен сгущенка қолдандым. Қойытылған сүтті, одан кейін мак сеуіп шайларыңызға ұсына берсеңіздер болады. Егер видеом ұнап жатса, астына пікірлеріңізді қалдырыңыздар.